Елді мекен табындарындағы мал басын асылдандыру, құрама жем дайындайтын зауыт тұрғызу және ауыл еңбеккерлерінің жалақысын көтеру. Мағжан Жұмабаев ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі Құмар Ақсақалов аудан агроқұрылымдары мен жауапты басшыларға осындай тапсырма жүктеді. Тілшіміз Берік Қасен тарқатып айтады. Бүгінде өңір аумағында 11500 бас асыл тұқымды әрі қараға арналған 45 асыл тұқымды репродуктор жұмыс істейді. Соның бірі Мағжан Жұмабаев ауданында орналасқан. Былтыр Нұрсен агросерттестігінің асыл тұқымды репродукторынан тұрғындар мен фермерлерге 100 бас асыл тұқымды бұққа сонша сиыр сатылыпты. Аймақ басшысы өңірде мал басын жаппай асылдандыру шаруасына қарқын қосу керек деді. Теленок получается вот такой. Жергілікті малдар тым ұсақталып кеткен, әрі ет пен сүтті аз береді. Биылдан бастап жергілікті бұқаларды піштіру керек. Асыл тұқымды репродукторлар өңірде мал басын асылдандыру үшін құрылған. Ендеше біз осы міндетті алға тартып, тұрғындарға асыл тұқымды малдарды сатып алу үшін барынша оңтайлы жағдай жасау керекпіз. Ауылды жерлердегі табындарда асыл тұқымды ірі қара басы көбейсе, бұл тұрғындарға да жақсы. Олар сүт пен етті мол алып, өнімді зауыттарға тапсырып, пайдаға кенеледі. Жайылымда жүрген әрбір табында кем дегенде бір асыл тұқымды бұқадан болуы тиіс. Аймақ басшысы орынбасары Айдарбек Сапаров пен жауапты мекеме басшыларына осындай тапсырма жүктеді. Не все населенные пункты сырын охвачен. Барлық елді мекен бірдей асыл тұқымды ірі қарамен әзірге қамтылмады. Бұл бағытта жұмыстар атқарылуда. Қазір ауылдық округтерде кооперативтер құрылып жатыр. Келешекте 30 бас сиыры бар табындарда міндетті түрде бір асыл тұқымды бұқадан болады. Жыл сайын үздіксіз малдың өнімділігін көтеру шаруаларын жүргізіп тұру маңызды. Ол ғалымдардың көмегінсіз болмайды. Бүгінде Нұрсен агросерттестігі ресей ғалымдарымен тығыз жұмыс жасайды. Мал салмақ қосып сүтті молырақ беру үшін оларға құнарлы жем азық керек. Осы орайда Құмар Ақсақалов облысымызда құрама жем дайындайтын зауыт бар ма деп сұрады. Біз мал шаруашылығын дамытуды мықтап қолға алдық. Сондықтан өңірде құрама жем әзірлейтін ірі зауыт болуы керек. Аталмыш жобаны жүзеге асыратын инвесторға қаржылай және материалдық тұрғыдан барынша жағдайын жасап, зауыттың тоқтаусыз жұмыс істеуіне кепілдік береміз. Дәрумендерге бай жем азықсыз жақсы өнім алу мүмкін емес. Нұрсен агро компаниясы барлығы 460 бас семинтал сиырынан күніне 6 тонна аға алады. Шикізатты танкерде салқындатып, сүт өңдейтін зауыттарға жөнелтеді. 2011 году мы завезли из 2011 жылы Германиядан 430 бас семинтал тұқымын, былтыр Алтай өлкесінен 250 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алдық. Бүгінде малдың басы 2000-ға жетті. Асыл тұқымды ірі қараларды тұрғындарға, шаруашылықтарға сатамыз. Жылда мемлекеттен субсидия түрінде қомақты қаражат алып тұрамыз. Былтыр 100 миллион теңге бөлінді. Ол қаражат кәсіпорын шығындарын азайтуға, селекциялық жұмыстарға және жем азық алуға жұмсалды. Мемлекет қолдауының арқасында мал кешенін одан әрі дамытуға мүмкіндік бар. Биыл Нұрсен агросерттестігі 400 басқа арналған заманауи жабдықтармен жарақталған үлкен қора тұрғызбақшы. Ауыл шаруашылығына білікті мамандар қажет. Құмар Ақсақалов осы күні Болаева қаласындағы кәсіптік даярлау және қызмет көрсету колледжіне соғып, онда оқып жүрген студенттерді сөзге тартты. Ауыл шаруашылығына біліктілігі жоғары, сандық технологияны меңгерген мамандар қажет екендігін айтты. Жастарға зор үміт артатындығын жеткізді. Вот хорошая рабочая профессия. Жұмысшы мамандығын меңгерген адам далада қалмайды. Қай жерде болса да нанын тауып жей алады. Бастысы оның біліктілігі, еңбекқорлығы мен таудай талабы жоғары болуы тиіс. Қазір заманауи тракторларды басқару оңай емес. Бізге техниканың тілін жақсы білетін мамандар өте қажет. Аймақ басшысы осындай құрылғыларды шетелден тасымай, өзіміздің Киров атындағы зауытында құрастыруға болатынын айтты. Және ауыл шаруашылығы техникаларын басқаруға арналған компьютерлік бағдарламаларды әзірлеу қажет деді. Бүгінде әр студент ай сайын 16800 теңге стипендия алып тұрады. Оларға жатақханадан орын бөлінген. Жұмыс сапары барысында Құмар Ақсақалов ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен сұхбаттасып, Мағжан Жұмабаев ауданында өндірілетін азық-түлік түрлерін көрді. Осы күні аймақ басшысы Нұр Отан партиясы Мағжан Жұмабаев аудандық филиалында қоғам белсенділерімен жүздесіп, дөңгелек үстел басында әңгіме дүкен құрды. Құмар Ақсақалов Авангард селолық округіне қарасты Ардагерлер кеңесінің төрағасы Марат Шариповты алғыс хатымен марапаттады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.